Шекара – жонгерлік борышын атқарып жүрген сарбаз үшін қасиетті ұғым, қастерлі сезім, қадірлі қызмет. Бұл қызмет отан қорғау жолында орасан зор жауапкершілікті жүктейді. Сондықтан қызмет барысында қырағылық танытқан әрбір шекаралық жауынгерді отанымыздың берік қалқаны деп нығайталамыз. Армысыздар ағайын, эфирде жауынгер әскери патриоттық бағдарламасы. Сіздермен біргенмен Роза Мұқатаева. Қарғалы шекара заставасы. 1909 жылы қазығын қаққан Қарғалы елді мекені. Ұзын Қарғалы өзенінің бойында, Іле Алатауының баурайында орналасқан. Бұл өңір көрші қырғыз елімен шектесетін аймақ. Айырқалпақта ғайынмен арадағы шекара мәселесіне байланысты шартқа қол қойғаннан кейін, дәл осы мекенде мемлекеттік шекара сызығының межесі белгіленді. Қақаған аязы мен ұйтқыған бораны бар қатал қыс, аптапты жаз бен нөсерлі күз, жауынды жайсыз көктемі ауысып келіп тұратын таулы аймақта жауынгерлік қызметті атқару оңай емес. Соның ішінде заставада отан алдындағы азаматтық борышын өтеп жүрген сарбаздардың жөні бір бөлік. Бүгінгі бағдарламамыздың арқауы Қарғалы шекара заставасы. Қарғалы заставасы 2013 жылы 11 мамырда құрылған. 34 шақырымға созылған шекара шебін күзетеді. Осы жылдар арасында бір мемлекеттік шекара бұзушының жолын кесіп, 360 шекара тәртібін бұзушыны құрықтаған. Шығыс өңірлік басқармасының 20-21 әскери бөлімінің Қарғалы шекара заставасы 2013 жылы Алматы облысы Жамбыл ауданы Қарғалы ауылында ашылған. Сол жылдың тамыз айында мемлекет шекара күзетуге бірінші шекара наряды жіберілді. Сол сәттен бастап шекара заставасы Қырғыз Республикасымен берілген мемлекет шекараның учаскесін күзету және қорғау бойынша қызметтік жауынгерлік тапсырманы орындай бастады. Жас сарбаздар шекара заставасына оқу орталығында әскери қызметтің негіздерін үйренгеннен кейін емтихан тапсырып, ең үздіктері шекара заставасына жіберіледі. Шекара заставасына келіп, күзетілетін аймақтың ерекшеліктерін ескере отырып, ары қарай дағдылар жетілдіріледі. Әскери қызметшілер шекара заставасында шекара қызметіне қолданылатын бүткіл қару-жарақты және мемлекет шекара күзетудің техникалық құралдарын, қызметтік жануарларды қолдануды үйренеді және күнделікті қызметте қолданады. Және де шекара заставасына жас сарбаздардың тұрмыстық жағдайын қамтамасыз етуге барлық жағдайлар жасалған. Жауынгерлік қызмет – қызметтің төресі. Шекарашылар қауіпсіздік пен тыныштықтың кепілі. Застава ұжымына жүктелген жауапкершілік жүгі зор. Қатаң тәртіп, сергектік пен сенім застава өмірінің бұлжымас заңы. Шекара шебінде жұмыстың ұсақ түйегі болмайды. Антқа адалдық танытып, әскери жарғы талаптарын мүлтіксіз орындау басты қағида. Абайдың қызы шекарадағы шолын құрамында қатарлар жауынгер, Мұратбек, қатарлар жауынгер, Өмірбек, қатарлар жауынгер, Лукин, шекара нәрәді Қазақстан Республикасы мемлекет шекарасы жүргізуге кетті. Қатарлар жауынгер Мұратбек. Қатарлар. Қатарлар жауынгер Өмірбек. Қатарлар жауынгер Мұратбек. Ал бұл қағиданың қазығы бірлік. Жақсы маман ұжым үшін үлкен олжа. Ұжымның ынтымағының арқасында кәсіби біліктілікке қол жететіні баршаға аян. Әскери тәртіпке үйренген застава жігіттері бұйрықты нақпана орындауға әбден дағдыланған. Заставаның негізгі ерекшелігі ол күзетілетін аумақтың бәрі ол таулы. Сондықтан әрбір әскери қызметшіден жоғары физикалық дайындықты талап етеді. Сондықтан да 2019 жылдың қорытындысы бойынша заставамыз өңірлік басқармада физикалық дайындық және спорт бойынша бірінші орынға иеленіп отыр. Жауынгерлік даярлығы мығым сарбаз, жеңімпаз жауынгер. Сондықтан шекарашылардың алдына қойылатын басты талап кәсіби біліктілік. Жалпы әскери даярлық заставаның күнделікті өміріндегі әрекеттердің бірі.
жауынгерлік даярлық үрдісінде сарбаздар бейбіт күндері не болмаса сын сағаттарда жауынгерлік тапсырманы орындауға қажетті білім мен дағдыларды үйренуге міндетті. Соның арқасында сарбаздарға жігерлілік, шыдамдылық, еңбек сүйгіштік қасиеттер дарит, жауынгерлік рух көтерілік. Сауымызды тілейін сағай, тілейін мұрза! Шекараны бұзушыны анықтап ода ең басты рөл атқаратын із табын бақылау алқабы. Бұл алқаптардағы іздерге баса назар аударылуы қажет. Із табын бақылау алқабы негізгі және қосымша болып екіге бөлініп. Іздер үш топқа бөлініп. Адамның іздері, малдың яғни жан-жануарлардың іздері және көлік құралдарының іздері. Шекара бұзушы жауынгерді жолдан адастыру үшін әртүрлі айлы әдісті пайдалана отырып, небір құйтырқы іс-әрекеттер жасайтыны анық. Шекара сызығын бақылауда әрбір сарбаз кез келген ізге мұқият назар салуы қажет. Осы із табу арқылы шекара бұзған адамның жынысын да анықтауға болады. Мемлекеттік шекараның алғы шебінде жүрген шекарашы сарбаздар кез келген жағдайда барлық талапқа сақадай сай болуы керек. Шекарашы сарбаз дегеніміз жауынгерлік дайындығы шыңдалған, әртүрлі тапсырмаларды еш қысылмастан орындай алатын жауынгер. Шекара соқпақтары, шекара нарядтарының атпен және жаяу жүруіне арналған. Ат жүре алмайтын соқпақтарда иттің сүрлеу жолы және шаңғы жолы белгіленеді. Тікұшақтар қона алмайтын, автокөліктер жете алмайтын шекара учаскесін бақылауда шаңғының атқаратын қызметі орасан зор. Шаңғымен қозғалыс әрекетін жасағанда оның тебу жүру әдістерінің өзіндік техникалық тәсілі бар. Мемлекеттік шекара бұзушыны жүрген бағыты бойынша іздеу жұмыстары жүргізілгенде түнде адам көрмейтінді ит көреді. Иіс сезгіш сақ құлақтың көмегімен ізін анықтап, қылмыскерді құрықтау жедел түрде іске асырылады. Шекара қызметінде кинология мамандары шекараның қауіпсіздігін қамтамасыз ететін арнайы иттердің дайындығына жауап береді. Кинологтардың жетекшілігімен заставада қызметтік иттерді үйрету, жаттықтыру жұмысы үздіксіз жүргізіледі. Сол үшін оқу материалдық база толықтай жабдықталып, арнайы макеттер мен қажетті құралдармен қамтамасыз етілген. Иіс сезу мүшесі өте дамыған қызметтік иттер көліктің дөңгелегінің ірі қара мал жануарлардың ізін иіс арқылы анықтап бере алады. Шекара бұзушыларды табуда ең кең тараған әдіс ол дыбысты тыңдау. Ит адамның құлағы деп аталарымыз бекер айтпаған. Дыбысты тыңдау арқылы шекара бұзушыны анықтау оңай. Сақ құлақ көмекшілер ізді тапқан соң ғана бұзушыны қудалай отырып, оны тез ұстай аласыз. Арнайы иттер шекара қызметінде жауынгерлік тапсырманы орындау үшін төрт түрлі бағытқа лайықталып дайындалады. Іздеуші иісшіл ит, күзетші ит, қарауылшы ит және арнайы бағытқа қажетті иттер. Шекарашылардың ең сенімді көмекшілерін баулушының басты міндеті қызметтік иттерді ұдайы жаттықтыру. Күтіп, баптау, денсаулығын қадағалау. Итің сырттан болса, қорадан қой бермейді. Жігіттерің батыр болса, маңайыңа жау келмейді. Аталар сөзі, ақылдың көзі. Қызметтік иттермен жұмыс істеу ауқымды шара. Әр итті баптап дайындайтын өз иесі бар. Сақ құлақтардың мінез құлықтары да әртүрлі. Олар өз иесі болмаса, бөтен кісінің қолынан оңайлықпен тамақ жей қоймайды. Ит адамның досы деп атам қазақ бекер айтпаған. Қазіргі кезде шекарашы мен қызметтік иттердің заставадағы өмірі бір-бірімен біте қайнасып кеткен. Жылқы шекарашылардың қанаты. Себебі жылдың төрт мезгілінде де шекарашылар ел шебін осы тұлпармен күзетеді. Шекара жануары кез келген ауыр техника бара алмайтын жер тіліміне баралады. Сондықтан да сапта тұрған әрбір сарбаз ауыздығымен алысқан арғымақты тізгіндей алу керек. Жарауат шекарашылардың серігі әрі қанаты. Мініске берік, шабысқа жүйрік ат, жауынгерлік ат. Жылдың төрт мезгілінде шекарашылар осы жауынгерлік жарауаттармен шекараны күзетеді.
Өйткені жылқы шегара нарядтарының жүріп тұруына ең қолайлы көлік. Автокөлік әскери техника жеталмайтын жер телімдеріне шегара наряды жылқы күшін пайдаланады. Шегара қызметінде оқыс оқиғалар бола қалған жағдайда атты жасақтың шешуші рөл атқаратыны бәсенеден белгілі. Таулы аймақтағы шегара белдеуінде көзден таса жерде шегара тәртібі жиі бұзылады. Тәртіпті бұзатындар таулы аймақтағы соқпақтарды жатқа білетін барымташылар. Екі ел арасындағы мал ұрлығына тосқауыл қою үшін шегарашылар төрт түліктің төресі тұлпарларға ерекше сенім артады. Ат өнері білінбес, бәйгеге түсіп жарыспай. Ер өнері білінбес, қоян қолтық алыспай. Аталар сөзі, ақылдың көзі. Қазақ десек, жылқы, жылқы десек қазақ бірден еске түседі. Атты күтіп баптау қазағымның қанында бар қасиет. Атадан балаға мирас болып келе жатқан осы өнерді шегарашылар да жақсы меңгерген. Шегарашы сарбаздар жауынгерлік тапсырманы мүлтіксіз орындауға ат салысатын жылқыларды күтіп баптауды және оларды қалай пайдалануды бес саусағындай жатқа біледі десек артық айтқандық емес. Мерзімді жауынгерлік қызметін заставада өтеу сарбаздар үшін үлкен абырой, асқақ жауапкершілік. Өзіне жүктелген міндеттерді атқару кезінде белсенділігімен көзге түскен шегарашы жауынгерлер үздіктер қатарынан орын алады. Үздіктер дегеніміз жауынгерлік және мемлекеттік құқық дайындықтары сабақтарында командирлерінен меңгерген білім-білігін қызмет барысында дұрыс қолданып, әскери жарғы талаптарын әрдайым жоғарғы деңгейде орындайтын сарбаз. Өзіне сеніп тапсырылған қарумен әскер тәртібін жетік меңгеріп, шегара сызығында қызмет көрсету үлгісін танытатын сарбаздар ғана үздік атанады. Біз қонаққа келген заставада жүзден жүйрік үздіктер жетіп артылады. Үздіктерді үлгету үзілмейтін үрдіс екеніне көзіміз тағы жетті. Үздіктерді анықтаудағы басты мақсат застава жеке құрамының әскери дайындығын дамыту. Қару қолдану кезінде шеберлікпен қатар жауапкершілікті сарбаздардың санасына сіңіру. Әскер қатарына келгеніне көп болмаса да қатардағы жауынгер қайрат ысқақ өзінің ынта жігерінің арқасында ең үздік маман атанса, заставадағы қызметі қауырт міндеттерді атқарған Аманжолов үздік кезекші марапатын иеленген. Ал қару-жарақты меңгерудегі жауынгерлік шеберлігімен әскери машығы үшін қатардағы жауынгер Роман Шершов ең үздік атқыш мерген болып, үздіктер қатарынан ойып тұрып орнын алған. Мақтаулы сарбаз үздік жауынгер. Заставадағы ең мақтаулы жауынгердің бірі Сыпатаев. Шегара соқпақтарын жатқа білетін. Қызмет барысында барлау, шолғын, дабыл тобына қатысып, жауынгерлік қызметтің барлық сатысынан сүрінбей өткен батыл да батыр жауынгер. Үздіктермен таныса жүріп, шегара қызметі нағыз бес қаруы сай әскер деген атаққа лайық екеніне көзіміз жетті. Әскер әліміз, армия абыройымыз дейтін болсақ, шегарашылардың айбынын асыратын бірден бір қуатты күш әскери техника. Шегара нарядтарын ел белдеуіндегі межелі жерге жеткізуде және таулы аймақта табиғи апат орын ала қалған жағдайда әскери техниканың тигізетін көмегі ұшан теңіз. Ал сол әскери көлікті жүргізуде жер сипатын жатқа білу асқан шеберлікті қажет етеді. Заставадағы үздік жүргізуші сержант Қалыпбаев застава табалдырығын жаңағын аттаған жас сарбаздар үшін нағыз тәлімгер. Мен Мұратбек Шерхан Мұратбекұлы, күз 2019 Нұрсұлтан қаласынан әскерге шақыртылдым. Және де Қарасай жасағының оқу орталығын бітіргеннен кейін Қарғалы заставасында қызмет атқаруға келдім. Қызмет атқару барысында кавалерист мамандығын иелендім, игердім. Және де Қазақстан Республикасы мемлекеттік шекараларының соңғы нүктелерін күзетудеміз. Осы сәтті пайдалана отырып, ата-анама, туыс-туғандарыма
жақын достарыма және де сүйген қызыма сәлем жолдаймын. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының жастарын әскерге шақырамын. Себебі әскер дегеніміз балдарды жігіт қылып, жігітті еркек қылатын әскери тәртіп және де өмірдің баспалдағы. Мен Қатардағы жауынгер Хамитбекжан Қайжанұлы Ақмола облысы Ерметау ауданы Жаңа жол ауылынан мен әскерге Астана қаласынан шақыртылдым. Қарасай шекара жасағының Қарғалы шекара заставасына келіп түскеніме қуанамын. Мен мұнда атбегі лауазымын атқарамын. Және де осы сәтті пайдаланып тұрып туған туыстарыма, ата-анама, достарыма сәлем жолдаймын. Мен Қатардағы жауынгер Қолдаш Ұзақбай Ерубайұлы Түркістан облысы Түлкібас ауданынан әскерге шақырылдым. 2021 әскери бөлімінің Қарғалы шекара заставасында жүргізуші лауазымын атқарудамын. Осы сәтті пайдалана отырып, ата-анама және жақын достарыма сәлем жолдаймын. Мен Қатардағы жауынгер Өсер Самат Талғатұлы, солтүстік Қазақстан облысы Ғабит Мүсірепов ауданы Чистополь ауылынанмын. Әскерге Петропавл қаласынан шақыртылдым. Қазіргі таңда 2021 әскери бөлімінің Қарғалы шекара заставасында радиотелефоншы лауазымында отан алдындағы борышымды өтеудемін. Осы сәтті пайдалана отырып, ата-анама, туған туыстарыма, ауылдастарыма, достарыма сәлем жолдаймын. Мен Қатардағы жауынгер Бақчанов Қарғалы шекара заставасының аға аспазшы лауазымында қызмет атқарамын. Біздің асханада барлық тағам ас мәзір және санитарлық гигиеналық нормалар бойынша дайындалады. Және де біз нанды өзіміз аштып, өзіміз дайындаймыз. Осы сәтті пайдаланып, мен Қостанай қаласына ата-анама, жолдас-балаларыма сәлем айтамын. Аумағы бойынша әлемде 9-шы орын алатын ел болғандықтан шекарамыздың ұзындығы табиғи жағдайы сан алуан. Алайда аптап ыстық, долы боран, үскірік жел мұның еш қайсысы шекарашылар үшін алдарына қойған жауынгерлік міндеттерін абыроймен атқаруда кедергі бола алмайды. Ел шебіміз тыныш, іргеміз берік болсын. Келесі жексенбіде жауынгерде жүздескенше сау сәлемет болыңыздар. Қолтанымның қырағы сақшысы біздер оландар. Оландар кірпік қақпай күзетер елін қырандар. Қалқаның болам отаным менің. Бейбіт күннің шуағын сыйлаймыз біздер сарбаздар. Сарбаздар бас қолбасы бұйрығы елді қорғандар. Семсерің болам отаным менің. Тұғырын күзеткен шекарашы шексіз сүйеді сені отаным. Дархан далам, бейбіт аспаным, жырла мәңгі өмір дастаным. Шекараны күзетер шекарашы қазақ елі менің отаным. Шекараға бас сұғып, басын бас жаулар, қырандар, қырандар. Қарсы тұрар сақадай, қайсар олаңдар, қанатың болар, отаным менің. Бабалардың аңсаған арманы